бүгін мемлекет басшысына облысымыздың 2022 жылының қорытындысын баяндап бердім. Одан кейін 2023 жылы әлеуметтік дамуын, оның ішінде инвестиция тарту үлкен 53 проект жасап жатырмыз. Ауылдағы медициналық пункттар салу бойынша 92 жоспарлап отырмыз. Содан кейін мынау жайлы мектеп туралы 18 мектеп соны салайын деп жатырмыз. Сол бойынша дайындық бойынша баяндап бердім.